Армысыздар, эфирде диалог, кезекті оқу жылы аяқталып, жазғы демалыс басталды. Балалардың демалысын қызықты әрі пайдалы ұйымдастыру үшін облыс орталығында қандай іс-шаралар атқарылады? Лагерлердің дайындығы қандай? Осы және өзге де сұрақтардың жауабын Петропавл қаласы білім бөлімінің әдіскері Зәмзәгүл Болатқызы Тұрлыбаевадан білеміз. Зәмзәгүл Болатқызы, диалог бағдарламасына қош келдіңіз. Сәлеметсіз. Әңгімені бірден лагерлердің дайындығынан бастасақ, бүгінде олар оқушыларды қабылдауға қаншалықты әзір? Бүгінгі күні лагерлер 100% дайын деп айтуға болады. Өйткені кешегі күні біз қалалық қабылдау комиссияның мүшелерімен алдын ала лагерлерге барып келдік. Жалпы әрбір сала бойынша, әрбір бағыт бойынша дайындықтарын көріп шықтық. Жалпы тазалықты жаңағы жөндеу жұмыстары да аяқталды, тазалау жұмыстары да аяқталды, жалпы кадрлар мәселесі де шешілді. Ендігі қазіргі уақытта бірнеше жұмыстары аяқталуда, содан кейін балаларды қабылдауға дайынбыз. Қабылдау комиссиясы кімдерден құралған? Жалпы қабылдау комиссияға кірген біздің қалалық мәслихаттың депутаттары, және біздің қалалық әкімшіліктің мүшелері, ол жалпы әкімнің орынбасары, білім бөлімінің бастығы, одан кейін қаржы бөлімінің мүшесі, содан кейін ішкі істер бөлімінің мамандары комиссияның мүшесіне кірген. Жалпы осы оқушылардың жазғы демалыс маусымы қашан басталады? Жалпы маусым 12-ші маусымнан басталады. Сонда осында лагерлер ашылады осы күні? 12-ші маусым лагерлердің ашылу күні, және де ең соңғы ауысым бізде 18-ші тамыз күні аяқталады. Жалпы жаз бойы 5 ауысым болады. 5 ауысымның ішінде 2250 баланы қамтимыз деп ойлаймыз. Бір ауысымда қанша баладан сонда? Бір ауысымда Аққайын сауықтыру лагерінде 210 бала болады, ал Достық сауықтыру лагерінде 240 бала. Өзі қаланың маңында сол екі лагері бар, иә? Біздің қарамағымыздағы екі осы лагер. Және Достық, иә? Сол ашылған күні қабылдайды балаларды? Иә. Қазіргі уақытта ата-аналар арыз жазуда, барам деушілерді қабылдаймыз, иә? Одан басқа мектептің атынан бізде аз қамтылған отбасылар, жетім, қараусыз қалған балаларға арналған бізде жеке қаржы бөлінген, сондай балаларға арналған, сол балаларға арнайы путевкалар, жолдамалар алынды, және де олар нақты барады деп айтамыз. Ал қазір уақытта бос сатылымда путевкалар таратуда. Сонда балалардың жас айырмашылықтары нешеден нешеге дейін? Аққайын сауықтыру лагері бастауыш сынып оқушыларын қабылдаса, Достық сауықтыру лагерінің ортаншы буын оқушыларын қабылдайды. Сонда бір жолдаманың құны қанша қазір? Бос сатуда бір жолдаманың ақысы 18 мың, ал жаңағы аз қамтылған отбасыларға арналған 17 мың. Бірақ оларға тегін беріледі ғой? Иә, бірақ та балаларға тегін беріледі, бірақ та мектептің тарапынан оларға ақша қаржы бөлінген, мектептері өздері сатып алады. Осы жолдаманың бағасы жылда өзгеріп тұр ма? Жоқ, жолдама бірнеше жыл болды, жолдаманың бағасы өзгермеген. Енді мынау осы лагерлер қазір енді дайын дедіңіз, иә, балаларды қабылдауға. Жалпы қандай жұмыстар атқарылды лагерлерде? Жалпы әдеттегідей жөндеу жұмыстары, өздері жатын бөлмелерді жөндейді, асханаларды, эстрада, клуб дейміз, қосымша аулаларын жөндейді, тағы да өздерінің жөндеу жұмыстары бар ғой қосымша. Және де былтырғы жылы бізде Достық сауықтыру лагерінде жаңа жатын бөлме ашылды. Ол 30 балаға арналған, және де бір ерекшелігі сол жатын корпуста жеке гигиена жасауға арналған бөлмелер бар. Қыздарға, ұлдарға бөлек. Жуынуға, иә. Ол жаңағы жатын корпусты
құру үшін жалпы 15 миллионнан астам ақша жұмсалды. Ал жалпы осы бұлғы жазғы осы лагерлерді дайындау үшін қанша қаржы бөлінді? Жалпы лагерлерді дайындауға арналған 48 миллионнан артық ақша жұмсалды. Оның ішінде 10 миллион тек қана жөндеу жұмыстарына. Қалғаны жалпы тамақтану, жұмысшылардың ақысы, одан басқа да лагерлерді сақтау барысында, жұмысын реттеу барысында жұмсалатын ақшалар. Балалар күні неше тамақтандырылады? Қандай және тағам әзір қандай? Жалпы лагерлерде витаминді алған, дәрумендерілген 5 реттік тамақтандырылады. Осы тамақты жалпы тендер арқылы нелерді, көкөністерді, жеміс-жидектерді, арнайы тамақтарды алады. Және штатқа енгізілген аспаздар оларды дайындап, балаларға күніне 5 рет, 5 мезгіл беріп отырады. Ал балалардың денсаулығы мен қауіпсіздігін кімдер бақылайды? Жалпы денсаулығын балалардың қалалық балалар ауруханасының мамандары қамтиды. Ал жалпы қауіпсіздігін бізде жылдан жылға жасөспірімдер бөлімінің инспекторлары тәулік бойы бізде сауықтыру лагерінде кезекшілік атқарады. Медицина қызметкерлерді сонда бола ма, кезекшілік атқара ма? Медициналық қызметкерлер, қалалық балалар ауруханалының қызметкерлері бізде тәулік бойы өздерінің бөлек пункттері бар, медпункттері бар, өздерінің бөліктері, медикаменттерін бәрі қамтамасыз етеді. Олар да тәулік бойы балалардың жаңағы денсаулығын қадағалап, бақылап жүреді. Жалпы балалардың демалуына, уақыттарын қызықты әрі пайдалы өткізу үшін қандай жағдайлар қарастырылған? Не істейді олар? Таңертең нешеден тұрады, нешеде ұйықтайды, күнде енді не істейді дегенде немен айналысады? Жалпы міндетті түрде ол ең маңызды сұрақ деп айтуға болады балалар үшін. Жалпы балалардың бос уақытын тиімді пайдаландыру үшін бізде әрбір сауықтыру лагерінде 22 педагог жұмыс істейді, тәрбиеленуші. Оның ішінде студенттер, СКГУ студенттері, педагогикалық колледждің студенттері вожатый ретінде жұмыстарын атқарады. Таңғы оянардан сағат 7-ден олардың енді әс мәзірі болады, одан кейін жоспар бойынша үйірмелер өткізеді, спорттық, би, лингвистикалық бағытта бізде ұйымдастырылған үйірмелер, секциялар жұмыс істейді. Әрбір баланың өзінің деңгейіне, жас ерекшелігіне қарай, әрбір балаға өз-өзін ашуға мүмкіндігін береді. Одан басқа жазғы сауықтыру лагеріне бізде НПО-ларды қатыстырып, және де бізде осы облыс орталығымызда Солтүстік Қазақстан ассоциациясы бар, ШТРО Александр Федоровичтің қарамағында. Сол кісінің жоспары бойынша біздің сауықтыру лагерімізге келіп, ерекше өзінің бағдарламасын көрсетеді, балалармен бірге өткізеді. Жалпы балаларға лагерлерде суға түсуге рұқсат етіле ма? Олар өздерінде бір бассейн сондай бар ма? Қазір күн ыстық дегенде. Иә, екі лагердің екеуінде де бізде бассейн бар. Оларда жаңа жөндеу жұмыстары аяқталды. Енді балалар келер алдында суларды толтырып, жылтып, ең бірінші ереже бойынша, егер де күн ыстық болса, және де сесіп рұқсат берсе, онда міндетті түрде балаларды суға шомырамыз. Мамандар қадағалайды ғой? Иә, міндетті түрде, өйткені күн салқын болса, ондайға тыйым салынады. Қазір енді мынау лагерлерден басқа, қазір мектептердің жанынан да алаңдар ашылған, иә? Соған тоқтала келсеңіз. Жалпы сауықтыру лагерден басқа бізде қала ішінде 35 мектептің жанында бізде сауықтыру алаңдары ашылды. Ол бастауыш пен орта сынып оқушыларына арналған, жалпы 13 мыңнан астам бала қамтылады. Оның ішінде 9 мектепте, 9 алаңда бізде толық күнді сауықтыру орталығы ашылған. Онда балалар ұйықтауға да мүмкіндіктері бар, 5 рет тамақтанады, таңертең кешке дейін олардың бос уақыттарын тиімді пайдаланады. Бұл қанша уақыт жұмыс істейді осылар? Жалпы әрбір алаңның өзінің мерзімі бар. Орташа айтқанда 20 күн бір алаңның ауысымы. Ауысым, сонда неше ауысым болады? Әрбір мектепте әртүрлі. Мысалға, егер де бір мектеп шілде
маусым айында егерде бір аусым жасаса 20 күн болады, егерде екі аусым жасаса, онда шілдемен маусымға араласып кетеді. Сонымен әрбір мектепте өздерінің жоспарлары бойынша, өйткені ол ата-аналарға байланысты. Егерде ата-аналары арыз жазып балаларды апарамыз десе алаңдарға, оның ішінде буфеттік ыстық тамақтану бар ғой. Сондықтан соған байланысты. Оған ақша төлей ме? Иә, тамақтану бойынша төлейді. Қазір енді өзіңіз білесіз, Петропавлда маса көп. Өзі кешке серуендеудің өзі бір неде бір әуре сарсаңға түсіреді адамды, маса көп. Сол себепті мынау лагерьлерде, енді орманның ортасында ғой, мектептің қасындағы алаңқайлар, оларда да ағаштар өсіп тұр. Маса кенелерге қарсы бір зарарсыздандыру жұмыстары жүргізілді ме екен? Жалпы қаладағы енді жағдайды өздеріңіз білесіздер, бәріміз ортадамыз. Ал сауықтыру лагерьлерге арналған бізде міндетті түрде қазіргі уақытта екі рет жаңағы масаларды жою үшін дезинфекция, дератизация деген жұмыстар орындалды. Бірақ қазіргі уақытта балалар кірер алдында тағы да жаңағы дәрі-дәрмектерді егіп, жаңағы масаларды болдырмау мәселелерін жасайды. Жалпы енді мынау өткен жылы, мәселен, мынау ата-аналардан лагерьлердің жұмысына, қауіпсіздігіне, оның тамақтандыруына байланысты бір шағымдар түсті ме? Жоқ, жалпы ата-аналар атынан шағымдар болған жоқ. Ал өткен жылы балалардың жарақат алу жағдайлары кездесті ме осы лагерьлерде? Жоқ. Ондай болған жоқ. Оны тәрбиеленушілер қадағалау жүреді. Биыл республикалық лагерьлерге қанша оқушы барады және тұрмыстық жағдайы төмен отбасы балаларына қандай жеңілдіктер қарастырылған осы лагерьлерде демалуға? Жалпы облыстық деңгейде бізде 6 лагерьге баратын оқушылар бар, жалпы олардың саны 500-ге жуық. Ол мысалға Аютас, солтүстік Қазақстан облысында орналасқан Аютас, Солнышко, Балауса, Қарлығаш, Арленов деген сауықтыру лагерьлеріне. Одан басқа республикалық деңгейде Арман, Балдырған деген сауықтыру лагерьлері бар, санаторийлары. Онда жалпы 740 оқушы барады деп жоспарда. Одан басқа бізде ата-аналармен бірге туристік шеруге деп айтуға болады. Оқушылар бір барады, оны да біз жалпы есепке аламыз. Жалпы 400 оқушыдай ата-аналармен бірге ТМД елдеріне және де шетелдерге экскурсиялық туристік экспедицияларға барады деп айтамыз. Балдырған лагері бұл Бурабайда орналасқан, не? Ал Арманшы? Ол да Бурабайда, Көкшетаудың қасындағы. Зәмзагүл Болатқызы, осымен диалог бағдарламасының сұрақтары тәмам. Сізге көптен-көп рахмет, жұмыстарыңызға жетістіктер тілейміз. Сау болыңыз. Рахмет. Құрметті көрермендер, осымен диалог бағдарламасы аяқталды. Арнайы эфирде қайта жүздесеміз. Аман сау болыңыздар.